Түрік университеті. Сәлем, Астана! Сөз түймесін КВН командасы өз әзілдерін хабарландыру, жарнама, жаңалықтардан тұратын коктейльден бастамақшы. Сонымен, бірінші жаңалықтар. Нағима Есқалиева Суперстар жобасына қатысатын қатысушыларға «худеть, худеть, худеть» дей бергендіктен, жоғарғы оқу орындарында худиолог мамандығы ашылып, Нағима Есқалиева худиология ғылымдарының докторы атаныпты. Ал енді хабарландырулар. Сен бойыңда күш қуатын тасып тұр ма? Сен әрдайым алға қойған мақсатыңа ұмтыласың ба? Сен тобыңдағы ең үздік студентсің бе? Сен күнде азаннан тұрып жүгіресің бе? Онда сен бізге хабарлас, духыңды түсіріп тастаймыз. Құрметті көрермендер, өздеріңізге белгілі, біздің командамыздың капитаны өте нәзік жігіт. Ол соған қарамастан қыздармен көп жүреді. Сонымен, орталық саябақ, кешкі сағат 8, Ерлан өз қызымен қыдыру үстінде. Көреміз! В общем, қарындас, былай ғой, мен, білесіз ғой, жынды әкемді. Ойпырмай, кім келсе де тарс тарс болды, ұйықтатып тастаймын. Өткенде ана паркте бір екі жігіт келіп маған тиіседі. Ұстап алдым да, шекесінен зақ еткізсем, ана екеуі қашып кетті. Қарындас. Қайырлы қыз. Қайырлыңыз. Шымкенттен өседі. Шымкент қарашы, төмен қарашы. Абзал, Шымкенттен өседі. Ей, тұршы. Қой, мен танысайыншы. Брат, не болды? Қойшы, не болды? Сөйлесіп отырып қой адам. Сөйлесе сал, сөйлесе сал. Сөйлесіп отырып қой. Не болды? Сөйле. Жан, брат, тиіспей ақ қойыңдаршы, айналайын. Брат, жан. Брат, қойшы. Жан, қойсайшы. Ей, не болды? Қойшы, брат, брат, қойсайшы, жан. Ей, жынды қызбен жүріп қоясың ба мына жерде? Былай, былай, қойшы, былай, былай адам. Жоқ, Ей, брат. Андрес. А? Брат, қойшы. Брат. Брат, қойшы, жан. Жан, брат, қойшы, айналып кет. Ей, сен жүресің ба мына? Ей! Ей, Брашка, ей, Брашка. Құлашы барара. Ей, Брашка, қойшы, болды, не болды сонша? Сейчас замажу давлением. Кет, бәлесіне қаласың. Жүрші, жүрші. Ерлан, болды, олар кетіп қалды. Тұршы. Айттым ғой, қарындас, көрдің ба? Өткенде келген ғой, турист деппін ғой. Ай, қашып кетті ғой екеуі. Қарындас, байқаңызшы. Ерлан, бағана ойын басталмай жатқанда ше, сен бізге бір нәрсе айтам деп едің ғой? Мен еш нәрсе айтамын деген жоқпын. Айтам дегенсің. Айтам деді ғой, айтам деді. Айтам деген. Қоямын, мен сендерге еш нәрсе айтамын деген жоқпын. Айтам деп. Құрметті астаналықтар, сөз түймесін командасы, сіздерге тілері. 60 жылдан кейін секс болмайды. Ей, қандай секс? Қандай секс? Кешіріңіздер. Құрметті астаналықтар, сөз түймесін командасы, сіздерге тілері. 60 жылдан кейін секс болмайды. Ей, неменеге болмайды 60 жылдан кейін секс? Неменеге болмайды? Мысалы, Ерлан, сен қаншадасың сен қазір? 20-дамын. 60 жылдан кейін қаншада боласың? 80-де боламын. Ал шамаң келсе, көр ал. Құрметті жастар, әр күнімізді бағалайық. Астана! Енді талай дос таптық, болашаққа талай жол салдық. Сен бізді таңда, сен бізді таңда, бақыт құсы, сен бізді таңда.